құрметті оқушылар, бүгінгі өзін-өзі тану сабағына баршаңыздар қош келдіңіздер. Бүгінгі сендермен қауышқаныма өте қуаныштымын. Бүгін біздің сабағымыз өзін-өзі тану сабағы екенін білесіздер ғой. Өзін-өзі тану сабағының ең бірінші сабағымыздың 5-ті ережесінде еске түсірейік ережесін. Тәртіп, талап, тыныштық, тазалық, татулық. Міне балалар, біздер сыныптың ішінде тәртіп орнатып, оқу білімге талаптанып, сынып ішінде тыныштық сақтап, тазалықты үнемі орындай отырып, татулықпен сабағымызды бастайық. Сабыр болуға тырысыңыз. Қазір біз ойынға серуенге шығамыз. Өзіңізді сынып есігіне қарай беттеп, есікті ашқаныңызды, дәрістен өтіп, далаға шыққаныңызды елестетіңіз. Таза ауаны жұтып, шашыңызды желбіреткен желдің лебін және бетіңізді сәл бір қыздырған күн сәулесін сезініңіз. Орманға қарай жүре бастаңыз. Келе жатқанда абай болыңыз. Жәндіктерді басып кетпеңіз. Енді бір минут тоқтап айналаға көз салыңыз. Табиғаттың әсемдігі мен балғындығын сезініңіз. Гүлдердің біріне жақындап, еңкейіп, оның әсемдігі мен нәзіктігіне зер салыңыз. Оны иіскеңіз және хош иісін жұтыңыз. Айналадағы бар нәрсені бақылап, әрі қарай жүре беріңіз. Гүлдер, ағаштардың иісі, құстардың дауысы және жәндіктердің ызыңы. Орманға қарай ентелей түсіңіз. Қараңызшы, ағаштар биіктей әрі қалыңдай түсті. Жарықпен көлеңкенің ойынын тамашалаңыз. Жапырақтарды сыбдырмен таңыз. Біз өзімізді дәл қазір орманда бақытты әрі қауіпсіз сезінеміз. Алаңқайға шығып бірнеше минут демалыңыз. Бізге өмір сүру қандай жеңіл, әрі тыныш және бақытты екенін сезініңіз. Табиғат неткен ғажап, оны сүйетініңізді, қадірлейтініңізді және бірде-бір жәндікке зиян тигізбес үшін қамқорлық жасайтыныңызды түсініңіз. Сіз өзіңіздің әрқашан бақытты екеніңізді сезініңіз. Енді орныңыздан тұрып мектепке қайтуға дайындалыңыз. Айналаға тағы бір көз қырын салыңыз. Келген жолыңызбен кері қайтыңыз. Жолыңыздағы жәндіктерді басып кетпеңіз. Мектептің залына айналаңызға тағы да бір қараңыз. Таза ауаны тегін жұтыңыз. Есікті ашып, өз орныңызға қайта келіңіз. Жаңа сезімге жап-жапырақ, тыныштықты, қанағаттылық пен ашық сезімді, махаббатты, мейірімді өзіңізде сақтаңыз. Көзіңізді ашып, жай ғана күлімсіреңіз. Рахмет. Бір-бірімізге күлімсірей қарадық, иә? Рахмет. Міне бүгінгі оқушылар біздің сабағымызға қандай көңіл күйде келдіңдер? Тамаша. Рахмет. Онда енді әрмен қарай біздер енді осы сабаққа алдымен топқа бөліп алайық. Келе қойыңыздар ортаға. Қазір қандай мезгіл оқушылар? Көктем мезгілі. Көктемде табиғатта не болады? Әдемі гүлдер өседі. Міне мына қима әріптер суреттерден алып құрастыра қояйық гүлдің бейнесін. Алып құрастырып жүріп, топқа бөліп отыра қояйық. Тезірек құрастырған көрсете қойыңыздар. Кім? Отыра қойыңыздар. Табиғат, сен тіршілік тынып тұрған, сен күнсің көтерілген күліп қырдан, сен көлсің, сен ормансың, сен бұлбұлсың, адамға сұлулықты шын ұқтырған. Бүгінгі сабақтың тақырыбы сонда табиғат шабыттың қайнар көзі
деп сабағымызды бастаймыз оқушылар. Сабағымызды ең бірінші сабағымызды немен бастайтынбыз оқушылар? Дәйек сөз. Дәйек сөз. Сабақты терең түсіне білу үшін сабақты әуелі дәйек сөзбен танысалайық оқушылар. Міне қазақтың ұлы ғалымы 19 ғасырдың екінші жартысында Қазақстанда туған демократтық, ағартушылық мәдениеттің тұңғыш өкілдерінің бірі, шығыстанушы, географ, этнограф кім? Мына дәйек сөзді табиғаттың өзінде өзгеше бір сүйсінерлік, жанға жайлы бір нәрсе бар деп бүгінгі сабаққа осы дәйек сөзді қарастырамыз. Әрмен қарай оқушылар қазақ халқының тұрмыс тіршілігін табиғаттың елестету жаңағы мүмкін емес, солай ма? Сан ғасырлар бойы халқымыз кең далада өзін аялаған табиғат аясында тіршілік еткен, көшіп қонды. Міне сол табиғаттың сан алуан құпия сырларына, сол арқылы табиғат заңдылықтарына үндесіп бірлікте өмір сүрген екен. Енді алдымен бірінші тапсырмаға үңілейік оқушылар екі топ бойынша. Абай атамыздың қандай жыл мезгілдерінің өлеңдерін білесіздер? Жазғы. Дұрыс ақ қайтарыңыздар. Күз, қыс, көктем. Кім жаттағанын айтады екен? Қысқадан осы айта қойыңыздар. жазғы тұры қалмайды қыстың сызы. Масатына құлпырар жердің жүзі. Жан жануар адамзат анталаса, ата-анадай елжірер күннің көзі. Дұрыс ақ отыра ғой, арқамнан қарай. Тағы кім айтады? Айта, бұл тезірек. Сүр бұлт, суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тойған ма, тоңған ма, жыл қойнап бер ашқан тай жарысқан. Дұрыс ақ. Әрмен қарай тағы. Киімді денелі ақсақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, Басқан жері сылап. Келіп қалды. Міне сонда Абай атамыз табиғаттың төрт мезгілін нағылды сипаттады, солай ма? Табиғаттың берер сонда бізге нелері көп екен? Байлықтары, сонымен бірге сырлары көп екен, құпия сырлары. Жақсы, рахмет балалар. Әрмен қарай осы тапсырмалар бойынша
алмаймыз. Табиғатсыз өмір сүре алмаймыз.